Бәріне сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз сіздермен Нуайка Муайка және де бүгін біз Мистер Биннен қашамыз. Достар, бұл Мистер Бин деген өте жауызға айналып кеткен ғой. Короче, достар, бұл Мистер Бин деген вообще прям жауыз болып кеткен. Оны білесіздер, ол прям құтырып, андай прикол ұстап, бүкілін сөйтіп жүреді. Өзі бұл деген біреуге прикол ұстамақ түгілі, өз өзіне прикол ғой. Ол прям жүргенінің өзі прикол ғой, достар. Бұл деген прям прикол ұстап, Мистер Бин деген танитындарыңыз болса, танымайтындарыңыз болса, танытырып кетейін. Ол деген прям көп, почти кинода, даже оның мультиктері де бар. Ол деген прям күлкілі, прям советский кездерде прям көп күлдіртетін. Қазір мультиктерде де ол пайда болған. Және де, достар, ол шын өмірде қазір адам, реально. Еще қараңыздар, жүргенінің өзі күлкі ғой. Ой, Алла, жоқ, ё-моё, достар. Достар, давайте, шынымен де кім Мистер Бинді таниды, сол подписать. Ойбай, достар, жарайды, Мистер Бинді бүйтіп мақтайын десең, өстіп ұстап ала береді ғой, нервқа деп. Жоқ, мә, достар, шарикке. Так, қай жақта жүр Мистер Бин? Oh my God, ту, мынау пайда бола берді ғой. Так, мына басамыз. Oh my God, oh my God, все, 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 достар, мәссаған. А, достар, мына жақтан сары. Короче, достар, ана жақтан сары түсті не көріп тұрсыздар ғой, иә? Типа машина да, ну типа да, сол машина ол Мистер Биндікі. Мистер Би деген өзі сияқты бір андай кішкене нормальный машина алса болады ғой, андай типа, аты қандай, аты қандай деппін ғой, типа нормальный машина, андай басқаша түсті емес, андай балаларский сап сары емес, кішкене нормальный, кішкене сұр деген сияқты, либо қара, либо, жарайды, прям бордовый түстің өзі прям ерекше, көбісі көзге түседі да. Одан кейін көбісі: «Ой, мынау немене, бордовый алған?» – деп айтады да. Ол деген сап сары машина алған ғой, вообще бүкіл обсуждать ететін шығар. Так, енді, достар, шарике, мен өмірімде түсімде де ойламаппын, что Мистер Биннің туалетін қазамын деп те ойнап айтамын. Достар, астағфируллах, бұл просто ойын ғой, достарики, шарики. Так, достар, обязательно подписаться етеміз. Достар, давайте менің подписчигімді 1000-ға жеткізіп тастайық, яғни 1000-ға жеткізіп тастайық, достарики. Так, енді мына жерге кеттік, потомшки, достарики, былай жүреміз, потом түзу, потом былай, потом былай, потом, как думаете, қазір не істеп? Ойбай, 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 ойбай. Так, енді біз, әрине, мынау дәу не еді аты, короче, шар ма, бір бәле тас па, сондай өткенін күтеміз. Әрине, ол өтіп кетеді. Потом біз түзу былай жүреміз ана жерге бару үшін, мынау, вот осы жерге бару үшін. Потом мына жерде мынау, потом ешки, достаришки. Ойбай, тура жолдың ортасында тұрып алыппын да мен де, қиял қысап. Так, достар, давайте мына енді танымаймын ше, бірақ мына Мистер Бин мыналарға прикол ұстаған сияқты, сондықтан мына жақта тұрған сияқты, типа бір мультик, мультфильмнің бір персонаждары сияқты, иә, ну типа да, ну типа да. Бірақ ше, Мистер Бин деген прям бойы ұзын, еще арық болғандықтан тез жүгіреді, достарики, шарики. Короче, оның тез жүгіретін еді. Ай, ё-моё. Уф, достар, реально мен андай внимание жетіспегеннен шошыған жоқпын, реально мен шошып кеттім. Ойлап қалмадым, андай внимание жетіспейді, ну типа, типа, типа залупа, пупа, зупа, залупа деп. Достар, мә, анау мен өтіп жатыр ше, әлі күнге дейін оны мен танығаныма бір бастапқы күнде менде Тик Токтан шыға береді да, Инстаграмнан, то есть андай «зупа, люпа, залупа» деген, білесіңдер ма, ерні дәу, роп розовый ше, сол шыға береді. То есть мен сендерге әңгіме айта беремін, ал сендер мына ойынды қарай бересіңдер. Сол шыға береді. Потом мен деген: «Бұл не, мынау не, не?» – десем, сөйтіп қарай берсем, прям күлкілі болып кетті. «Зупа, люпа, залупа» деген прям андай вообще өзінің подругасы болады, прям ИИ-мен жасайды да, искусственный интеллект, но все таки прям қызық болып кетті. Но, достарики, потом біз онымен уже медресе, ой, короче, он, короче, медресе деген типа мектеп сияқты жерде жүрген кезде менің подругаларыммен бәріміз угорать етеміз ғой. Ойбай, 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 тұрсын, мынау дым көрінбей қалды ғой, или көрініп жатыр ма сіздерге? Ей, қақпан ба, не мынау, достар? Oh my God, достар, мә, мыналар бізге еще Прикол ұстап жатыр ғой, достар. Шарике, негізі ана жерге кірудің орнына, наоборот, бұрылу керек пе еді сонда? Оф, Люпа Зупа Залупа. А еще, достар, Люпа Зупа Залупаның күйеуі бар ғой, оның да ерні ботекс қой. Оның баласы бар ғой, оның да ерні ботекс қой, достар. Люпа Зупа Залупа бар емес пе? Оның әртүрлі етеді, оның әртүрлі түрі бар. Люпа Зупа Залупа, Зупа Шупа Купа, короче, неше түрлі түрі бар, достар. Ей, қайда барамыз? Так, былай, потом қайда? Ей, достар, мә, секіруді басуды ұмытып кеттім. Не деген мынау қиялдық, достар, айтыңдаршы, тез тез жүріп кетейікші. Короче, соның күйеуі бар, оның күйеуі жасыл түстісі бар, прям қап қара негрі бар. Потом қап қара негрі бар. Потом тағы қандай еді? А потом ол деген подругасымен ұрсыса береді, сол подругасымен ұрсысқанын көрсете береді қайта қайта. Люпа Зупа Залупа деп күте. Достар, так, былай секіреміз, иә. Так, потом, мә, достар, көзім көрмей жатыр ғой. О, так, енді қайда? Так, достар, шарике, е, достар, көздерің көріп жатыр ма сендердің? Мен че то көзім әрең көріп жатыр. Е, мына қабырға ғой, достар, қайда мінеміз? Люпа Зупа Залупа. Достар, мына жаққа секіреміз ба? Ту, достар, не болып кетті? Или мен қуып жатырмын ба, достар? Айтыңдаршы, please, very much. Так, вроде ондай емес, мен қиялданып жатырмын вроде. Давайте, достар, бұрынғы схемада ойнай берейікші. Короче, Люпа Зупа Залупа. Так, короче, достар, мына жаққа секіреміз, потом былай. О май гад, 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 о май гад. О, все, енді мына жақта лестницаға деймін ба, не істеймін, достар? Мына жақта лестница қайда? Жоқ, вы не видели здесь лестницу? Oh my god деп жатырсам, достар, оказывается, Мистер Бист, ой, Мистер Бист деппін ғой, Мистер Бин маған прикол ұстап жатыр ғой. Мә, болды, өтінемін, қойшы приколыңды, болды, түсіндім прикол екенін деймін ба, достар? Ту, достар, басынан ойнаймын ба? Oh my god десең. Так, ну ладно, достар, обязательно подписаться етеміз. Достар, енді видео деген енді прям қызық болып жатқанын білемін, но енді сол прям қызық болып жатқанын сіздер маған не істеп, доказательство жасасаңдаршы, типа, ну, типа, Люпа Запа Залупа, типа, бір бірлеріңе жіберіп, қолдап. Ой, достар, мынау не болып кетті десем, мынау прикол ұстап жатыр маған точно Мистер Бин. Достар, осымен біздің ойынымыз аяқталды. Мистер Бин маған прикол ұстап жатыр. Мына жақта вообще выход жоқ, көріп тұрсыңдар ғой. Былай жүрдім мен, выход жоқ, былай жүрдім мен, лестница да жоқ. Или че тұр, былай ма? Ей, жоқ, ей, қарасаңдаршы, мына жақта да вообще выход жоқ қой. Көрдіңдер ма, достар? Вообще выход жоқ. Сондықтан давайте, Мистер Биннің осы ойыны қызық болды, бірақ енді осы жерінде алданып қалмаңдар. Короче, достар, давайте.